집이 Шоу-біз тапшыруын мен Лилия башлап жіберем. Мұзған атының ең қайнар яңалықлары олдағы минутларда. Башлайбыз! Узган атнаның иң яхшы яңалықларының берсе ул TMTV продакшының жетекшісі клипмейкер Лилия Кадырованың тұрмышында зур сүйеніш болым. Лилия біз икінші тапқар әне болдым. Қызшыққа Мәлике есімі қошарға ойлап тұрабыз дейді ол. Қызығыз исән сау бала болып үстін. Жей біті деп кәйіп түшіру орынсыз мен қалса, шынки күз білен бірге концерт сезоны да башлана. Сезон ашылышы Солянкасы 26 сентябр күні Уникс концертлар залында өтешек. Раяз Фасыхов, Осу Азат Фазлыевлар, Шешке, Эльмира Сүлейманова, Әмдіна Тимиргалиева һәм башқа бекіп артистлар бір сәхнеде жиылашақ. Күптен түгіл татар эстрадасының популяр жүршеларының бірсі Илдар Ахметов үшінші тапқар әтей болды. Жүршіні шын көңілден матур бейрәмі білен қытлыйбыз. Ришат Тахватуллинның инстаграмында қызықлы видео барлыққа келді. Бақсаң, ол Алия Карачурина білен самолетқа кіріп бара. Мұны біреу түшіріп алған Ришат өзінің аккаунтына көшірген. Алия білен Ришат арасында нәрседір барлығы көптенін белгілі болса да, бұл видеодан барысы да аңлашыла. Бұл көркен пар екеулешіп кіне қойадыр самолетта кетіп бара. Мәхәбәт шундай болады енді көресің. 15 август күні Татар тілі радиолар арасында волейбол ойыны бойынша ярыш болып өзді. Татар радиосы жиылма командасы ұзған елні 3-ші орынына яулаған еді. Бұл елні ол нешенші орында орнашты екен? Татар радиосы жиылма командасына ең яқшы ойыншы кім? Әлігі сұраларға жауапына бой болады жеткерер. Қызықлы репортажына біргеліп қарайық. Салют, дуслар! Мне это нещенчий ил реттен Казанның пляж волейбол узагында Татар радиостанциялар арасында дусларша волейбол турнир уздырыла. Хамінде шоу-біз командасы бүгін мұнда береді. Хамінде біз бүтін күшібізіне сіретіп күн айтам Татар радиосы командасы үшін жанатырға жидық. Нешін дегенде мен өзімден дауынем. Хамінде бізге оңышылар айынды сіз біздің білен бізден айырылмағыз. Айда! Дуслар, радио легендалар, хэм, біздің команда, Татар радиосының, әне, тігі составы униешек, біз қаридан ғына жанат тұрабыз, әгер дайынды керек болса, кіріп ұлашашақ, біз жоңа көрі, әйдегіз, кеттік. Ертен тоңы, сенің білен бошлай, қойаш нұрларына иеріп, түнге қадар, юреклерінен осылай, елдосылардан сәлем жіберіп. Татар радиосы сенің білен. Шулай дуслар, біздің команда уәкілі Фәнүр Фатихов менің янашымда өсіп тұра. Фәнүр, мен айтады, сен дұрыстан да оны білесің, мекен сені ұзын бойлы болғанға ғана алдылар ма командаға? Радиоға ішке орнашқан уақытта шушы уақытлар е, мен ішке кіргеннен соң бір екі атынан соң шушы турнир болған еді. Шыннан да мен әлі соның үшін алдылар ма ләді деген едім, ләкен мені ол еліні турнирға алып келмәділер нешіндер. Мені радиода қалдырдылар ішлерге. Шоңа көрейінде, демек, бұй үшін түгіл. Мұна қатлы ойнағаның бар емін, шушы турнирдан тыш? Әлбәтті, мәктепті оқығанда, мені шул бой арқасында бұғанға қана болса да, ол кетелер еді турнирларға. Бойың әйбәт болға үшін әтешелерінде әйбәт көрсетесің үйін көресің үйме? Әлбәтті, менден ғана тұрмай, командынан тұра. Шоңа көре команды яқшы болған уақытта, әлбәтті біріншіліклеріне келе алайдық. Сен ағым, нешік мұна бұйылғы біздің команды жеңешек мі, нешік өйлесің? Әйе, бұйыл команда біздің нашар түгіл. Шоңа көрейінде бұлтыр үшінші үрін алсақ, бұйыл юғаррақ үрлеріне яулар бізді ұшанып қалам. Мұна қара, Татар радиосы жеңсе, сен нешілешексің әйтәлі? Инстаграмда бір пост орнаштырам. Все, әгер де Фәнүрдің инстаграмында пост көрсәгіз, демек біз жеңгеміз, еме? Фәнүр, оңышылар. Рахмет. Достар, өзі радио диджей, өзі Татмыстывы каналда алып барушы, өзі әлі жаршы Ленар Ғилаж қолың қысым әлі, еме? Неші қалер? Яқшы, Аллаға шүкір, өзігіз ешек. Әйбәт, Аллаға шүкір, қара, мында бетінде бар біздің колонкалар, еме? Сені нәрсеге шақырдылар, жырларға шақырдылар ма? Ойнарға шақырдылар ма? Екенде, ғыммен, плау ашарға шақырдылар ма? Мені башқа елларыны ойнарға шақырдылар еді, бұйыл шылай ойнарға шақырдылар. Екінші елға неші шақырдылар ма екен? Мен екінші елға көз көрер ене білмеймін. Наверно, екінші елға уже ойнарға шақырдылар. Бәлкі келесі елға керісінше жырларға шақырдылар. Нашар ойнасам, яқшы ойнасам, бәлкі ойнарға шақырдылар. Мен қара, жыр дегеннен сен бетінде яңа жырың шықты, емі? Ну, шықмады әлі, мен білем шыққаны, шығып келе. Қашан клип? Жақты келешекті Алла берса көрерсіз.
Мына шул. Беләсеңме, монда шушында отырушылар арасында кулак ише белән генә ишеттем. Татар радиосыннан Линарны уни белмәй диделәр. Син миңа нинди комментарий бирәсең? Миңа бу сорауны ел саен бирәләр иде. Мин моңа әлбәттә каршы, чөнки уни беләм әзрәк кенә. Мин дөресен әйткәндә, волейболны бик уни белмим инде ул. Булат, басы синең ишең генә бит. Ләкин мен шушында инде без ел саен уйнап, әзрәк кенә тупны сугырга ирәндем мин. Менә узган ел бик әйбәт уйнадым мин. 11 подачыны чыгардым мин менә. Уйлап карасың, 11. Син радиода ничәнче елдан әйтәле? 14-нче елдан бирле татар радиосында. Ничәнче елдан бирле шушы пляж волейболында катнашасың? Ел саен. Беренче елны гына мин карап кына тордым да, башка елларда инде уйнадым менә. Айса, сиңа уңышлар име. Әнә тегенә сәлам әйт, әнә тегенә төшерәләр безне. Менә монда төшерәләр име. Монда карап торалар. Линар Гыләҗев, рәхмәт. Рәхмәт, Булат. Үзе чибәр, үзе ягымлы, үзе минем коллегам Назлыгыл монда минем янашымда басып тора. Назлыгыл, әйтәле менә шу волейболның син кагыйдәләрен беләсеңме? Юк. Агумен алганда нинди спорт төрләре җаныңа якын синең? Мин йөгерергә яратам. Мин мәктәптә йөгерү буенча гел алдынгыйм, гел беренче идем. Йөзергә яратам. Йөзү менә ул минем стихием. Мин бассейнга да йөрим. Бик яхшы йөзәм. Димәк, син йөгерү белән йөзүнең кагыйдәләрен беләсең. Ну мин бит спортсмен түгел. Теге профессионал, ләкин берничә йөзү төрен беләм. Анысын әйтә алам. Йөгерү буенча без менә мәктәптә дистанцияга йөгерәйдек. Менә шул. Молодец, имала мене. Суда юзе білесің деп әкеме, бүгін құмда юзерге үйренеміз енді. Біз шында пляж волейбол сәгінде. Әйтелі мене, татар радиосы жіңсе, сен шатланашақсың ма? Ну, әлбәттейін. Достар, шылай ұқымында татар радиосы үшін жанатырға жәрші Фәрит Низамиев келді. Мені қарағыз, өзіңіз көзетіп тұрғыз. Бік нервыланып, жаната біздің команды үшін. Мені өзіңіз қарағыз, өзіңіз қарағыз. 18-14. Фәрит, келелі мұнда, айда. Бізге кіртселер сен бірте біршылма, мені айда, біз сен бірі оралашып алайық. Неше кәйіфлерің? Аллах шүкір, әйбәт, мен өтіп кіне барадырым. Ештірәйім, тауыштар, музыка, мен айтаға, бұл пляж күні, бұл пляж футбол, волейбол айды. Кіріп шығып, жалатып кірем дегені, мені татар радиосына. Неше әптір әлі, сабамда жеңіп бара. Мұнда айттылар, Фәрит Низамиев келді, татар радиосына әхәмияті болды, һәм инде жеңе башлады деп. Жеңе башлады, ләкин мені бик азырағына жетті әлігі допинг. Ә сен ғой, мен өзің ішек волейбол білән қызықсынасың ма? Мен бетіне көбірек футбол, көзбол. Ләкен білесің мұна, қорап тұрап, қазір үзімді ойнысы кейде кіріп. Әгер әбірі команда кірсе, рәхәтләм ойнап қарарайым. Әйдә, бізге татар радиосына ішке кел, һәм келесі елін сеймілі ойнибыз. Іш бұлайда жетерлік, рәхмәт шақыруыңа. Фәрит Низамиев. Менә бізге күш беріп, Фәрит Низамиевтің жырын қойып жіберділәр. Нешік болар ма екен білмеймін, но әліге бек кескен ойын бара. Әліге 20-ге 14, 21-ге қалы ойынлар саба жеңіп бара. Йылдыз, Йылдыз, кел әлі. Кәйфің түшті ме? Түшті. Сені, сен шынап ойын білесің ме, әлі кіші жетмегенге алдылар ма сені де? Мен дұрысын күн айтқанда ойын білмеймін. Нашар ойын мен күрешке үйірді мәктепте оқығанда. Күреше едік біз. Сә, волейбол менің үшін түгіл. Әміне волейболны ең ақтық мәртебе қашан ойнадың? Мәктепте енді. Мәктепте қашандыр. Мәктепті бітіргенге неше ел болды? Алты. Демек, енді сенің ең яратқан спорт түрің ол күреш, ме? Күрешіне яратам әйет. Әмінә дұсар әлігінә татар радиосы һәм саба дұлқынлары арасында ойын кискін күрәш тәмамланды, һәм енді нәтижелерін біз аның қарау. Мекшер Рафиттан сұрау, Рамил, күші әлі мұндарақ? Әмінә, әуат, сен бит, фәннүр білен байда енді интекті майтыр басып тұрып. Меші керек болды ойын? Ойын бик кискін болды. Легендалар білен қарағанда біз бұ ойын яқшырақ ойнадық, әмінә ләкен саба дұлқынлары командасы бізден қайсыдыр моментларыны жетіштіріп, үстінерек болып шықтылар, шоның арқасында біз 2 партияның да 21-ге 16 етіп ұттырдық. Сен енді татар радиосы командасында нешенші ел рәттен ойнайсың? Ялғышмасам, бұл менің 3-ші ме, 4-ші ме сезон. Хәм соңғы 2 елда мен капитан ролін башқарып ойнарға тура келді. Шолай? Қашан ең зор оңыш елмайған еді? Тіге елні, ұзған елні. 3-ші орын? Айы, біз күтілмегендігіне оңышқа лайық болдық. Мен турнирді ғымен тәмамлап бітіре алмайша кетіп барған едім, хәм ашындай пайдалы, хәм шатлықлы хәбер келді 3-ші орын алғанымыз екен деп. Мені бір ел біз 2-ші орынға деп тілеген ек, мені қа білмейміз енде. Артта барған командаларының ойынынан соң біз қалеттешек, біз плей-офф қалайға өзіне біз өкіме. Ғымен алғанда, ненде спорт түрі білен қызықсанасың? Білем, біз футбол білен екәлігін, шыннан тұш татағын. Мені әлігі турнирдан тұш волейбол ойнағаның бар ма ғымен? Волейбол ойнағам ек, но мен баскетбол бек қаты яратам. Біздің Уникс командасы үшін мен ойынларға ерем, мен аның шындай әші жанатары деп айтсам лайынды. Әгір де сен татар шоу бизнесінде болмаған болсаң, өзіңні футболист, баскетболист, әке волейболист деп көрер едің ба?
күрер идем әлі, мен қияланам әлі де, мен өзімнің түшілерді қайыр уақытына бір европейский гранд командада ойнаған етіп, Милан мәселен, мен анда қатты запасыда отырға риза. Оңқыра мені ешетселер, әлігі клубның функционерлары, әлеларының Россияда қазір академиялар ашылды. Мен сіздің үшін ойнарға әзір, қатта мен башқа футболистар көбік 10 миллион евро төгіл, әбір 500 мың евроға да ойнарға әзір сезонға. Италия тілін білесің бізін? Италиян тілін. Керек болса үйренем. Да, алайса, Рамил Шарафиевтің тілі үйренгенін күте, біз хам енді оңғышыларына сүйінешекпіз. Рахмет, Рамил! Достар, Татар радиосының пиар мүхәррире шушында биредә, ул инде безнең иң актив жанатар буларак килде мондаймы, Руслан, ничек кайфлар? Шеп, без Татар радиосы өчен жанатабыз. Менә һәр уен барган саен шулай. Ә менә карап торышкаймы сиңа, кайсы команда иң көчлесе, итеге кайсы команда җиңер дип уйлыйсың? Без инде ничек? Ну, бездән кала да. Без Гран-при беренче урында кем була? Ну, бәлки, бәлкидер. Легенда командалары. Легендалар командасы. Менә, беләсең ме, минем уйламыша, беренче урында Татар радиосы, икенче урында Татар радиосы, и өченче урында, наверное, Татар радиосы. Бәлки шулайдыр. Ну, өченче урын өчен Татар радиосы белән Татар радиосы көрәшергә мөмкин. Без җанатабыз, без карыйбыз, һәм инде Русланга уңышлар телибез. Әйе! Ура! Күпләр безнең тавышны ишетеп белә, кемдер телевизордан карап белә, ләкин инде бар безнең шулай ук реклама агентлыгы һәм инде алар шулай ук Татар радиосы командасы өчен бүген уйныйлар, көч сынашалар, ничек кәйфләрегез? Вообще шеп! Килегез мондарак, мондарак килегез, юкмы? Ну ладно. Ничек уен, уен ничек бара? Уен бик шеп бара. Бүтінісі бик шеп уйни. Сабалар особенно, но бізді қолышмейбіз, Аллаға шүкір. Сенің мұңа қатлы волейбол ойнағаның бар ма? Бар еді. Күріне, күріне. Тағын нәрселер ойнаған бар? Баскетбол? Әміне Татар радиосында реклам бөлігінде отырға рахат ма? Или мұнда волейбол ойнарға ма? Иксі де рахат. Әгер да шушында тігі офисіне кетіріп қойсалар, шығып, біраз топ тиіп алсаң, вообще идеально болар еді, ме? Әй, 5 минут көткерге. Все сөйлештік, тігі. Біз мұны істе тұтырбыз, еме? У меня микрофон просто, мен сені құшақларым. Достар, біз мұны Йолдыз білен шит-ят командаларының мейдан шығына кірдік, һәм енді әйда Татар радиосы деп қышқырасың ма? Әйда. Давай, бір, екі, үш, екі ау қышқыра бізге ме? Бір, екі, үш, Татар радиосы! Молодец. Біздің ойыншыларымыз мында. Мында ғұммен вообще, мында бик рахат. Екінші жылға мында болар ма екен, мында болмас ма екен. Лекен шулай да әлігі турнирға сізге келерге керек. Өз көзіңіз білер көрерге керек. Мында тәмлейті пылау пішірелер, шей берелер, үш пішмақлар берелер. Көңілі ойынны көзетеміз. Әм енді яшасын радио станциялар арасында достарша волейбол турнирі. Достар, бұл турнирдің шундай ғұрып-ғадаты бар, қайсы команда жеңе, екінші жылға шул команда ұйыштыра. Міне, тігі жылы біздің Тәртип FM командасы жеңген еді. Биыл ұйыштыралар, һәм енді Резәлі апа менің жанымда. Резәлі апа, ничек кәйфләрегез? Әйбәт, Аллаға шүкір. Бұл енді біздің биылғы турнирді міне өзің айтып кеттің, былтырғы жеңушілер боларақ кубок біздің көшме. Ол көшме кубокны жеңген команда ойын ұйыштырып, анар тапшырға тиеш енді. Міне яқынша көп уақыт кете әзірленерге, қашаннан бері әзірлене бастадыңыз енді? Мында білесің нәрсе, бұл достарша турнир болғаштың, мында тегі спорт яғынан әзірлік оның қадар ұзақ алып барылмай деп айтасым келе, аны яшырып болмай енді, бұлдыралғанша тренировкаларға үйрейбіз енді біз емі. Ләкин мында тегі мадды яғы, ұйыштыру яғы, ол енді бір-екі ай алдан қыш яғы әзірлене башлайды. Әміне шушы турнир башалар алдынан міне бүгін мәселені ме? Біраз ғына болса да дұлқынлану хисі бар ма? Бар, нешта болмасын енді. Мен бітана тегі тәртіп 5 тип қойдым, еме, ойынның бұйылғы есімін. Ол енді біздің кәйефті әйбәт 5-лілік болсын деген сөз қам, тәртіп радиосының ұйышқанына, ашылғанына 5 жыл деген сөз. Нешек деп әйтем енді, мұна мұнда әйтелер, нешта тәртіп 5 тип қойдың, тәртіп ек бет енді ол дейлер, еме, тегі шықмаған жанда үміт бар деген есім қошып болмай бет енді, еме, командаға, шума күрі яқшыға үмітленеміз, Алла берсе, Алла берсе, алдағы елларда да командалар сафында болып, шын радио болып, бірге-бірге ойнарбыз, рахаттанып бұл традицияны дауам етерміз деп ұшанам. Амин, жылай болсын. Енді Тәртіп FM радиосын біз енді құтлаймыз, шын көңілден әлігі юбилей білән, еме? Міне тағын шындай рағай бір, бұл жеңәсіз ме, юқ ма? Жеңсәгіз бі тағын ұйыштырасы болы, бәлкі жеңмәсіз? Юқ, ол тігі ұйыштырасы болу қорқынышынан түгіл, еме? Ондай нәрседен қорыққан болсақ, біз аны шілемеген болар ек. Шынки біз бүгінгі күнде беттігі орысша айтсәк енді свободный плавание болайын, өз күні бізні өзі біз көруші шәхси хисапқа ұйыштырдығы ені бұл бәйрәмді, еме? Аллаға шүкір, ярдәмшілері біз бар.
жиңу жиңмауға келгенде менің білесің бүтін күшінде жиңдіріп шығасым келеді. Шынки міне біз барып ойнарайық Мамадышқа да, барып ойнарайық Шоллыға да, Соваға да барып ойнарайық рахатланып. Шоңа көре бүтін күші жиңсін, бұл достарша ойын бейді. Бізге аралашырға, көрішірге бір-біріміздің нешік ешегенін біліп, яқшы яқларымызды алып, нашар яқларымызды бітіріп, моторитіп ешерге керек. Шоңа көре достылық жиңсін. Шушы орында мен сізге оңышылар тілеймін. Рахмет. Бұл турнирді әлі кімдердің жүратасың, қатты әлі кі коллегаларыңда жүратасың, бірақ менің әшімді Тата радиосына ең мотор, ең шәп, ең актуал яңалықтар таратқан Райнур абай Шакиров, неше хәлдеріңіз? Әйбет, Аллаға шүкір. Бұл турнирде кім боларақ әлі сіз бүгін? Мен бүгін хүкімдар боларақ қатнашамын. Өзім башта енді Тата радиосында шығына бетін ойыншы боларақ қатнашамын, қа хүкімдар итеріп шақырдылар. Шоңа көре сұрайын, Мілік бетіне біз бірге майдан шықта ойнайды. Қазір нешіксің мұны? Үстен қарап тұрып, очколар белгілеу рахатырақ ма, ойнауы рахатырақ ма? Ойнауы да рахатырақ. Мұнан очколар беру де көңілді. Икісі де бір енді. Һәр бірсінің өзінің көңілділігі бар дегенде. Шулай да оңышылар еме. Тата радиосында көбірек очколар беруге керек. Еме. Сөйлештік. Кеткен кіші боларақ әлбетте Тата радиосына енді. Бірінші рет тағыны көріп әтірлер едім. Міне мұны қатты жеңерлер деп шанып қалды. Оны тәртіп FM ойнаушылар да ішітті қазір, алар енді қашылта білдіреген. Олар кім күші шулы жеңсін? Сөз сөйлештік бір бішіні. Рахмет, оңышылар. Аха, есен сау. Бұзар айтты бейт әлі кімдерден шыратасың, міне мұнда Зүлфәт Зинуров, сәлем, неше қалар. Рахмет, Аллаға шүкір, әйбәт кенә. Мына бетінде сіз бетінде легендалар командасында, әйме? Мында бетінде қалған тегі радиостанциялар, алар бетінде бірге шілер, коллегалар. Сіз нешекірек жиыласыз, нешекірек ұйышасыз? Біз бетінде әлік ішілеген уақытта да, радиода ішілеген уақытта бір-біріміз білен дұстына мінесебетте тұрған кішілер, оралашқан кішілер, әм мына әлікгі заманда радиода ішіліп кеткен егітлерден түзідік команданы. Біз көбеу, лекен бүгін біз бешеуіне жиыл алдық. Кімдір пенсияда, кімдір ауырый, кімніңдір аяғы сызылы, кімніңдір белі сызылы. Ама бірінші әтті алмай, шоңа көрі де біз легендалар, пенсионерлар дейді дейтірге мүмкін. Мына ғумен алғанда ойын нешік көрсетесіз бетіне қырдан, емі? Қойсы команда күштірек, қойсы яқшы күндәш бұл ретіп ойлап қоясыз? Мен айталам, бірінші орынны қойсы команда алашағын. Ол Дулқын радиосы қызметкерлері, алар шынанда бұл яқшы әзірленіп келгенлер. Ойынлары бік матур, ішкі ойнылар, ол бет әлі топны шығарудан ғана төгіл. Волейбол ойында техника, матурлық деген әйбір бар, зауық деген әйбір бар. Міне алар шынан да тәмілеп, зауық білен матур етіп ойын көрсетәлер. Ләкен шулай да сіз бет шулай дық ерім финалға ләктіңіз бұға, емі? Біз екі команданы жеңдік, Сабаға ұттырдық. Қазір әлі біз тағын бір ойын ойнайшақ біз, аннан соң енді көз көрер. Білмәсің, бәлкі сіз боларсыз, емі? Жоңа көре сізге оңышылар, әм тағын бір қат оңышылар, емі? Бек зор рахмет, бек зор рахмет. Легендалар командасында Тәнел Баққазов, мына мында шай ішіп жүр. Ойын тезгіне, емі? Тезгіне. Мында шай ішіп келдің ме, ойнарға келдің ме? Иксінде әліге оңышылығына өріп бара тұршам. Онда білесің мұмын, сіздің команда ойнағанда көбірек сізді бетін Зүлфәт Зинуров шылай ұғы ма? Е, Зүлфәттің жерін қоялар, е, сенің жерін қоялар. Бұл сізге бұлыша деп ойлесің ма? Бұлыша. Бұлыша бұл бізге, бік қоты бұлыша бұл бізге. Біз шылай сүйлештік диджей білеріміз өз. Қазір алайса көбірек қоя, біз қам сізге оңышылар тілей бізге ме? Рахмет, рахмет. Біз көзетті біз. Все, рахмет сізге. Шылай ұқ, мұнда Тата радиосының баш мұхарері Айвас Садыровта келіп жетті. Біз группадан түшіп қалға шықынай ма? Ну шылай да нешік мұнда мұхит хүкім сүрі? Дұрысың айткенде мен уақытында келдім, мен нақты пылау әзір пішкен, шай әзірленген уақытқа ғана келіп жеттім. Сізіп біліп деп айтқанда. Ағым мен осыларға келгенде мен әлі қалғандар айтқандар әзір ме, жоқтыр ма? Мына ойлап қараңыз, жай бойы хава тұрыш болмады, яңғыр яуды да суық болды, емі нақты бүгін мына нихаят радиолар жиылып волейбол ойнаймыз деген күніне қараңыз, 47 градус ісі, бір яңғыр әсері жоқ. Хатта кішкене ғана тамшы су тамса да пар шыққан уақытта нендей матур күнге тұр келді бет бүгінгі күн. Айбас, сіз бетінде әлік шылай ақ ойнайдыңыз, емі? Мына мында әлік бетінде майданшықта да ойнайдыңыз. Ол уақытта сіздің бірінші орынға лайық болған болды бұға, емі? Сондай күндер болды. Кубок болды, әйе. Не үшін міне қазір біраз ғана тек өзгерістер болды ма екен? Өзің жауап беріп тұрасың бетінде. Мен ойнағанда кубок болған. Мен ойнамша міне 2 жыл 3 жыл ойналар енді әліге кубокты көргендері жоқ. Шоңа көре биыл енді тұңғыш шанс беріп қарым егіттерге қыздарға. Егер де биыл да келіп шықпаса, ярар, екінші жылға жеңсіз ғанып алла берсе. Өзімді шығыра тура келер әлігі құмлыққа. Биыл репетиция ғана болды демек, келесі жылға кубок бізде болашақ, алла берсе, шылай ма? Келесі жылға юбилей, Тата радиосының юбилей жылында. Сөйлештік, күтіңіз. Қысқасы достар, турнир қызғанан қыза бара, ұзақламай финал ойындары, ярым финал ойындары, үшінші орынға ойындар башланып кетешек. Кімдер қойсы команданың жеңгенін сіз енді әлбетте білешексіз. Бүгінге біз үшінде қызу репортажымызды тамамлаймыз. Шоу біз Йолдызлар турында, біз шылай ұқ радиостанциялар турында барысында білеміз. Бізден айырылмағыз.
Узган атнаның қойнар яңалықлары шуның білән тәмам. Шоу біз, біз елдізлар тұрында барысында білебіз.